Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарағандыда бұзақыдан оңбай таяқ жеген 19 жастағы қала тұрғыны Артем Антонов өмір мен өлім арасында жатыр. Қатты соққыдан оның бас сүйегінің бір жағы опырылып қалған. Теміртауда үсті-үсті жоғалып кеткен 17 жасар Роман Васковойник әлі табылмай жатыр. Қазақстан бокс федерациясы кубогы жарысында Қарағанды былғары қолғап шеберлері Алматы бокс құрамасынан ойсыра алды. Қарағандылық кәсіпкерлер одағы жетім балаларға жебеу көрсетті. Асакаров ауданының балалар үйіне келген 36 балғын дәмді айран, ыстық нан мен тәтті кәмпиттерге қарық болды. Олар нәтиже сүт фабрикасын Қарағанды нан мен Қарағанды кәмпит өнеркәсіптерін аралап, өндіріс жұмыстарымен танысты. Асагар бауданнан келген балалар үйін тәрбиеленушілері бірінші нәтиже сүт фабрикасына саяхат жасады. Бұл жерде сүт өнімдерін шығаруда қандай техника құралдары қолданылатынын білді. Сонымен қатар нәтиже айраның дәмін татқан балғындардың көбі осы өнеркәсіпке келіп қызмет атқарғысы келетіндерін атап өтті. Облысымыздың көптеген аймақтарын нан өнімдерімен қамтамасыз ететін Қарағанды нан кәсіпорны да балалардың қызығушылығын арттырды. Аталмыш зауытта балалар үйінің балғындары заманауи техникалармен танысып, кейбірі өз қолдарымен нан жасап көрді. Балаларға дастархан жайылып, тәтті сыйлықтар тапсырылды. Осы шараны ұйымдастырған адамдарға алғысымды білдіремін. Маған саяхат қатты ұнады, әсіресе нан шығаратын зауыттың қызметі ұнады. Пионер балалар үйінің тәрбиеленушілерінің көбі Қарағанды кәмпит өнеркәсібін аралап, жұмыс барысымен танысуды армандапты. Түсінде көргендері орындалған балғындардың қуанышында шек жоқ. Бірі тәтті кәмпиттерді дорбалап жатса, екіншісі қалталарына сыйғыза алмай әлек болуда. Біз үш кәсіпорынға саяхат жасадық. Шоколад фабрикасы маған қатты ұнады. Саяхатымыз керемет өтті. Осындай кәсіпорындарды бірінші аралап отырмын. Өзім сұранып келдім мәселен. Қарағандылық кәсіпкерлер одағы игі істерін әрі қарай жалғастырып, басқа балалар үйлерінің тәрбиеленушілеріне сый жасамақ. Сонымен қатар мүгедек балғындарға да қол ұшын созу жоспарда бар. Талғат Қалиұлы, Олжас Қаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда бұзақыдан оңбай таяқ жеген 19 жастағы қала тұрғыны Артем Антонов өмір мен өлім арасында жатыр. Қатты соққыдан оның бас сүйегінің бір жағы опырылып қалған. Артемді ұрған көршісі болса да оның қолына әлі күнге кісен салынбапты. Тіпті куәгерлер бола тұра полицейлер бозбала шалынып құлап басын талқандап алған деп істі сөз бұйдаға салып жүрген көрінеді. Тірілік күйге түскен немересінің бағып қағып отырған әжесі әділдікке жете алмай жүрмін деп зар илейді. Ничего не шевелится, ни нога, ни руки, вот. Ну так вот у нас. Артем Антоновтың мына түрін алғашқы болып көрген Елена Десятова әлі өз-өзіне келе алмай жүр. Омск қаласындағы әскери мектебінің тәрбиеленушісі жазғы демалысқа отанына келемін деп төсекке таңылды. Соқталда ер азаматтың бас пен қол аяқтарынан сау жері қалмаған. Бүгінде ол өз бетінше орнынан тұрып сөйлеуден қалған. Міне, басынан түк қалмаған. Түтікше арқылы демалады, түтікше арқылы тамақ береміз. Біз бұл сұмдықты істеген адамның атын білсек те, полиция мүлдем қимылдамайды. Маусымның 15-ші күні ұйықтап жатқан жерінен Артемді бір топ бала есік алдына шақырып алған. Сөзге келіп, соңы қып-қызыл төбелеске ұласқан көрінеді. Қаңсыраған күйінде ауруханаға жеткізілген азамат жансақтау бөлімінде бір ай бойы ес-түссіз жатады. Басынан тепкілей берген, қазір осындай күйде жатыр. Кінәлілер әлі бостандықта жүр. Полиция қызметкерлері Достан Алдыхановқа қатысты іс қозғап, кейін жауып тастады. Ал іске қатысы барлар керісінше жәбірленушілерді кінәлап, өздеріне шаң жуытпай отыр. Алайда оқиғаға жауапты құзырлы орган өкілдері мәселені түсіндіруге асықпайды. Әділдікке жете алмай шырылдап отырған жәбірленушілер созылып жатқан істің ақыры құрдымға кете ме деп қорқады. Ал Артемнің жағдайы күн өткен сайын қиындауда. Сондықтан мүгедек бала қазір ақылы ем-домға зәру. Ал туғанынан тұл жетімнің әжесінен өзге сүйенері жоқ. Алайда қартайғанда зар еңіреп қалған қарияның бір зейнетақысы дәрі түгілі шайлығына әрең жетпей отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жақан Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда 2014-2016 жылдарға арналған жекешелендірудің кешенді бағдарламасы қарқынды жүргізілуде. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың үкіметке Самұрық-Қазына қорымен бірлесе отырып, барлық компанияларға сараптама жасап, олардың ішінде секторға берілуі мүмкін кәсіпорындарда айқындау мәселесін жүктеген болатын.
Облысымызда жекешелендірудің кешенді жоспарына 52 нысанның кіргені белгілі болды. Жекешелендірудің кешенді жоспары бойынша 32 республика меншігіндегі және 191 мемлекеттік емес сектордағы ұйым айқындалған болатын. Елімізде коммуналдық меншік кәсіпорындарының саны 780-ді құраса, облысымызда 52 ұйымды жекешелендіру тіркеліпті. Қарағанды қаласы бойынша 6 ғимарат биылғы жылға жоспарланса, басқа да аудандарда 37 мекеме тізімге енген. Десек те, кейбір мекемелердің сатылымға шығуына жарнаманың аздығы себеп болды. Мақажанов ауруханасын жекешелендіруге уақыт берілсе де, сатылым жағы іске аспат, себебі сату жөнінде халыққа хабардар ететін жарнамалардың аздығы болды. Алда уақыт бар, тіпті ұйымдарды жекешелендіруде мүлікті жариялау басты міндет. Бірінші қыркүйектен бастап жекешелендіруге өтетін барлық мемлекеттік нысандар тек электронды сауда саттық арқылы ғана сатылатын болмақ. Республикалық меншік нысандары 5 жыл бойы ерекше бақылауда болады. Барлық ұйымдар қадағалауға алынбақ, өздеріңізде түсінесіздер ғой, одан кейін жағдай өзгеріп кетуі, бәсекелес көптеген кәсіпорындар пайда болу және соның салдарынан бизнес жүрмеуі мүмкін. Екінші жағынан ол бизнесін кеңейтіп, қызмет саласы мен сапасын арттырар болса, онда оны одан әрі бақылаудың қажеті шамалы. Сонымен қатар, қазіргі уақытта электронды сауда-саттық алаңында тек мемлекеттік меншік қана емес, холдингтер бойынша да барлық бәсекелес сауда-саттықтарда өткізу жоспарланып отыр. Алайда кейбір мекемелерді жекешелендіруде талапқа сай келмейтін ұйымдар да бар екен. Біздегі шахтер клубын жекешелендіруде бір қатар мәселелер бар. Атап айтсақ, менеджер, маркетинг салалары жетілмеген. Алматылық Қайрат командасы стандартты түрде барлық талапқа сай. Бізде олармен бірге бірлесе жұмыс жасау керекпіз. Бұл мәселеде уақытты келе шешімін табар деген сенімдемін. Жиын соңында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков барлық аудан қала әкімдеріне жекешелендіруді жүзеге асыруды қолға алуды тапсырды. Сонымен қатар мүлікті заңдастыру ақпаратты түрде жан-жақты хабардар болмақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Қаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнадан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Теміртауда үстісі жоғалып кеткен 17 жасар Роман Восковойник әлі табылмай жатыр. Бозбала осыдан 20 күн бұрын Самарқанд су қоймасында скутермен серуендеуге шыққанынан оралмапты. Романның туған туыстары мен төтенше жағдайлар қызметкерлері әлі оның не тірісін, не өлі денесін таба алмай әуреге түсуде. Металлургтер мерекесі күні Роман жолдастарымен көл жағасында құтқарушылардың скутерін ұрлап мініп кеткен. Оның қасында болған досы Романды судың арғы бетіне апарып жағаға қалдырып кеткенін айтқан. Бірақ содан бері оны көрдім деген тірі жан жоқ. Светлый парень такой, замкнутый, я говорю, давай ты хоть...
Влад есімді жігітпен шыққан. Біз жан жаққа қабарлап жатырмыз. Куәгерлер олардың шүрет суда скутермен аударылғанын айтады. Қорғау желеттерінде кимеген. Бірақ Романның достары оны жағажайға жеткіздік деп отыр. Құтқарушылар Романның досы шындықты жасырып отыр дейді. Ал полицейлерге шағым түсірген жігіттің анасы баласының скутермен суға кеткеніне сенбейді, өйткені ол жүзу білмейді. Сондықтан суға жоламайтын еді дейді. И почему у меня сын сел на скутер? Менің ұлымның скутерге құтқару желетінсіз отырғанын түсінбей отырмын. Ол жүзе білмейді, сондықтан да судан қорқады. Ол отырмайды. Ал оның жанында болған бала ештеңен анықтап жеткізбей отыр. Біресе былай сөйлейді, біресе басқаша баяндайды. Теміртау қалалық судан құтқару станциясының мамандары Романды судан да, құрлықтан да табар емес. Оның анасы енді қала және облыс тұрғындарынан көмек күтеді. Енді кімде-кім мына суреттегі жігітті көрген болса, экрандағы телефон номерлеріне хабарласуды өтінеді. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтерлар күні мен Қарағанды қаласының 80 жылдығына орай Мұхтар Әуезов кітапханасының нөмірі 11-ші филиал оқырмандарына арнайы кеш ұйымдастырды. Қарағанды өнеркәсіптің қара шаңырағы атты шара жыл басынан бері облысымыздың бірнеше аймағында өткен. Кітапхана алдында қойылған шағын көрмеде облыс тарихынан сыр шертетін оқулықтар, белгілі жазушылардың шығармалары ұсынылған. Оқырмандарға арнап жергілікті өнерпаздар өлең оқып әннен шашу шашты. Жас ұрпаққа елін, жерін, отанын сүйуге, туған өлкеге деген сүйіспеншілігін арттыруға бағытталды. Осындай мақсатта өткізіп жатырмыз. Жыл басынан бастау алған мұндай шаралар алып шақарымыздың мерейтойына арналған әрі де жалғасын таба бермек. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Қарағандыда құтқарушылардың халықаралық жарысы басталды. Оған Өскемен, Павлодар, Қарағанды командаларымен қоса алыстан аттерлетіп келген Ресейдің құтқару жасағы қатысып жатыр. Алты адамнан құралған 5 команда 4 күн бойы өз шеберліктерін ортаға салып, өндіріс орындарындағы төтенше жағдай кезіндегі әрекеттерін пысықтайды. Толығырақ тілші материалында. Тау-кен құтқарушыларына батылдық, жанкештілік, қайғылы оқиғаға тап болған адамдарды құтқару үшін ерліктерін асыру мақсатында өткізілетін жарыс биыл халықаралық деңгейге көтерілді. Сайысқа Ресей, Өскемен, Майқайың және Қарағандының құтқару жасақтары атсалысты. Олар өрт сөндіру, шахтадағы авариялардың алдын алу және жоюдың жаңа әдіс-тәсілдерін 4 күн бойы көрсетеді. Жарыстың негізгі мақсаты әрине ол бір-бірімен жаңағы авария құтқару қызметтерінің жарысқа қатысушылары, біздің азаматтар, келген қонақтар бір-бірімен пікір алысып, өздерінің жетістіктерін көрсетіп, қандай жағдайда, қандай аварияны қалай құтқару, соның нәтижесін бір-бірімен алмасады. Бүгін жүргізушілердің апатты жерге дер кезінде барып жедел қызмет көрсетуін бақыласа, алда құтқарушыларды кәсіби міндетін шебер көрсететін 3 күні күтіп тұр. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жахан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кезекті спорт жаңалықтарына берек. Парашют спортынан бірінші рет Қарағанды облысының ашық біріншілігі тұсауын кесті. Дүбірлі додаға 5 қыз бен 6 ер командалары қатысты. Сонымен қатар турнирде жасөспірімдерде бақтарын сынады. Сайыс қорытындысына сәйкес бірінші орында қарағандылық спорт шеберлері қанжығасына байласа, күміс жүлдеге Балқаштан келген команда қол жеткізді. Парашют спортынан облыстық жарыс Балапан аэродромында өткізіліп, жалпы саны 11 команданың басын қосты. Ашық біріншіліктің қонақтары ретінде астаналық шеберлер шақырылған. Жарыстың ережесіне сай спортшылар әртүрлі биіктіктен секіріп, арнайы шеңберге дәл түсуі керек. Ал тапсырманы орындай алмағандар сайыстан шектетіледі. Мы присутствуем сегодня на парашютных соревнованиях. Бұл жарыс бірнеше жылдан кейін бірінші рет қолға алынып отыр. Осы біріншілік Қарағандының 80 жылдығына арналуда парашют спортын дамытып, жастарды тарту үшін ұйымдастырылып жатыр. Облыс біріншілігіндегі ең жас спортшылардың бірі Александр Веснин. Оның спортпен айналысқанына 2 жыл болды. Бірнеше республикалық жарыстардың жеңімпазы. Шымкент өткен ел чемпионатында алтыннан алқа тағып, екінші дәрежедегі спорт шебері атағына қол жеткізді. Сегодня мы прыгали с парашютом. Бүгін таңертеңнен түске дейін парашютпен секірдік. Әзірге көрсеткішім нашар. Былтыр Шымкентте өткен жарыста шеңберге 2 рет дәл түсіп, чемпиондық атаққа қол жеткіздім. Жарыстың еркектер арасындағы жеңімпазы Михаил Рихтер атанса, қыздардан Татьяна Диденко 6 жүлдеге қол жеткізді. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Бақтияр Оспан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан бокс федерациясы кубогының жартылай финалына Алматы облысының былғары қолғап шеберлері жолдама алды. Ал жергілікті боксшылар болса алматылықтардан 7-3 есебімен ойсыра ұтылды.
Командалар арасындағы жарыстың 1-4 финалында Қарағанды, Алматы, Атырау, Солтүстік Қазақстан облыстарының боксшылары қатысты. Дүбірлі доданың бірінші кездесуінде алматылық бокс шеберлері Солтүстік Қазақстандықтар мен күш сынасып, қарсыластарын айқын басымдылықпен жеңді. Бүгін бірінші кездесуде Алматы облысы Солтүстік Қазақстан облысының кездесуі 8-2 Алматы облысы жеңді. Бұл жарысқа Қарағанды облысы да бар мықтыларын шығарған. 2011 жылғы чемпиондық атаққа қайтадан жету үшін Нұрмағамбеттің шәкірттері алғашқы болып атыраулықтармен кездесті. Батыстан келген қарсыластарын 8-2 есебімен оңай жеңген жергілікті боксшылар солтүстік қазақстандықтарды 10-0 есебімен жерге қаратты. Противника знаем, готовились, тоже до соревнований знали. Қарсыластарымыздың барлығын білеміз. Осы жарыстан бұрында кездескенбіз олармен. Бұл турнирде біздің басты қарсыластарымыз Алматы облысы. Қарағанды командасының капитаны Бобыржан Момынов, содан үлгі алып жеңіске жетуге тырысамыз. Біріншіліктің ақтық кездесуіне Қарағанды мен Алматы ұжымдары шықты. Бірақ жергілікті боксшылар 7-3 есебімен ойсырай ұтылып, жартылай финал жолдамасынан құралақан қалды. Кеншілер командасы сапынан Қанағат Маралов пен Азат Әбілдиновтер айқын жеңістерімен көзге түсті. К сожалению, на этом данном турнире. Өкінішке орай, біздің командамыз Қазақстан бокс федерациясының кубогында жеңіліс тапты. Мен өзім 91 келіде өнер көрсетемін. Жеңіс бұл жолы бізді айналып өтті. Әрі қарай дайындалып, Қарағанды атағын шығарамыз. Жеңіске жеткен Алматы құрама командасын атақты жаттықтырушы Ыбрайымов пен Саттархановтарды олимпиада чемпионы қылған Тұрсынғали Еділов дайындаған. Білікті маман осы жарысқа жас боксшылармен бірге олимпиада әлем біріншіліктеріне қатысқан Руслан Мырзатаевты да алып келіпті. Әр ай сайын жинақ жаттығу жасап, осы былай казармный положение дейміз, балаларды ешқайда жібермей, босатпай дегенде осындай жарысқа дайындалдық. Естеріңіз, біз білеміз, уже біз 2-3 рет кубокқа шыққанбыз, жартылай финалға кішкене жетпеген, а қазір деген мінекей өздеріңіз көрдіңіз. Біз енді 3-ші раунд болса, 3-ші техника, тактика десе, тактика бәрімен енді жеңіске жеттік. Енді қарағандылық боксшылар республикалық, халықаралық додаларға дайындықтарын бастайды. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіге арнайы дайындаған тілшілеріміздің жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.